Ресейге қарсы санкция және Қытайдың Қазақстанға қаупі. Осындай күн тәртібіндегі күрделі мәселелерге қатысты Нұрсұлтан Назарбаев Ресейдің Россия 24 телеарнасына арнайы сұхбат берді осы аптада. Бұл Назарбаевтың сайлаудан кейінгі алғашқы сұхбаты. Сұхбатта Қазақстан президенті жаһандық экономикалық дағдарыс, күбірткідей ушыққан Украинадағы жағдай, Қытайдың қазақ экономикасына ықпалы жайлы айтқан. Нұрсұлтан Назарбаевтың ойынша Қазақстан үшін дағдарыс сыртқы үш фактордың әсерінен туындаған. Алғашқысы, Қазақстан экспорттайтын мұнай, газ бен металл бағасының арзандауы. Екінші себеп – Ресейге салынған заңсыз санкция. Санкция Біріккен ұлттар ұйымының мақұлдауынсыз салынды. Бұлар әрине көршіміз Ресейдің дамуына кедергі келтіріп отыр. Ресей бізге көрші, әрі біз үшін үлкен нарық. Қазақстан Ресеймен бірге Еуразия экономикалық одағына мүше, деді біздің президент. Сұхбатта басқа не айтылды, Жайнагүл Төлеміс айтсын. Қазақстан қолға алған жаңа реформалардың ақырғы нәтижесі қандай болады? Бұл тақырып алыс жақын шетел және көрші мемлекет сарапшыларын қызықтырып отыр. Ресей телеарналары бес ірі реформаны қызу талқылауда. Пікір әр алуан. Осы аптада мемлекет басшысы Россия 24 телеарнасының журналистіне сұхбат берді. Телеарна өкілі Еуразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекеттің экономикалық мәселелерді қалай шешіп жатқаны, дамудың Қазақстан таңдаған қадамдары несімен ұтымды, осыны білмекке келген. Президент біздегі инфрақұрылымдық даму өсімді қамтамасыз ететінін айтады. Инфрақұрылымды жаңғырту дегеніміз жол құрылысын ғана емес, мультипликативті әсер тудыруды да білдіреді. Кәсіпорындар тапсырыспен қамтамасыз етіледі. Жаңа елді мекендер пайда болады. Азаматтар жұмысқа және табыс көзіне ие болады. Бюджетке түсім түседі. Бұл Қазақстанның экономикалық өсімін сақтауға мүмкіндік береді деп сенеміз. Ресей жағын көп векторлы сыртқы саясат ұстанған Қазақстанның іргедегі екі көршіге қатысты ұстанымы да ойландырады. Әсіресе Қазақстан мен Қытай арасындағы алыс-беріс теңгерімі қандай болмақ деген мәселе тұр. Жуырда мемлекет басшысы Қазақстан мен Қытай арасында бірлескен жаңа кәсіпорындар тізбегін құру жоспарланып отырған мәлімдеген еді. Елбасы айтты, Қазақстан Қытайдың да Ресейдің де әлеуетін белсенді түрде пайдаланады және Қытаймен арадағы саудада Қазақстанның неге екпін салып отырғанын түсіндірді. Еліміз өз аумағында автокөлік теміржол бағыттарын ашу арқылы жібек жолы экономикалық белдеуіне қосылады. Бірақ қазақ экономикасындағы Қытай ықпалының артуына байланысты кейбіреулердің қаупын елбасы фантомдық үрей деді. Вы не опасаетесь китайской мощи? Ведь все те проекты, о которых мы сейчас упомянули, они, с одной стороны, могут действительно иметь мультипликативные эффекты для национальных экономик и для Евразийского союза, а с другой стороны, могут быть реализованы на китайские деньги, с китайскими технологиями и, может быть, даже с китайской рабочей силой. Это известно мне. Да. Такое мнение есть в России, такое мнение есть в Казахстане. Мұндай пікір Ресейде де бар, Қазақстанда да бар. Қытай үлкен, халық саны көп. Бұл жай қорқыныш қана. Қытайда инвестициялау мүмкіндігі бар. Қазақстанның бүгінде Қытай Халық Республикасымен үлкен келісімшарт жасаудың алдында тұр. 38 кәсіпорынның құрылысын салу жоспарланып отыр. Олардың 20-сынан көбі жеке компаниялардың арасындағы келісімдер. Ресейдің Қытаймен бірлесіп мұнай-газ саласында, коммуникация құрылысында ірі жобаларды жүзеге асыруы Ресей экономикасына Азия өңірін қатыстыруға мүмкіндік беретін. Мұның да әрі қарай даму үшін оң серпінге ие болып отыр. Ресей мен арадағы сауда ауқымы біз үшін елеулі. Бас елдер мен алып көрші арасындағы өзара санкциялардан Ресейге саудасы телеулі Бразил зардап шегіп отыр. Сондықтан елбасы Украина төңірегіндегі ахуалды шешу үшін барлық күш жігерін жұмсайтынын айтады. Бұл жағдайда ел басшылары кездесе отырып ымыраласу арқылы ортақ тіл таба алады. Шешілмейтін мәселе көріп тұрғаным жоқ. Мен қазір ресейлік те украиналық та тараптың мәселені шешіп пайда болған қарама қайшылық түйінін тарқататын кезең жеткенін байқап отырмын. Мұның тезірек болғаны керек. Еуропалық көшбасшылар да осыны қалайды. Қазіргі уақыт осындай қадам үшін қолайлы. Ал енді Америка Құрама Штаттары хақында. Дәлірек ақшының әлемге әмірін жүргіздіріп отырған әйгілі долларына қатысты Нұрсұлтан Назарбаевтың пікірі айқын. Жаһандық қаржы архитектурасы ескірді. Әлемдік резервтік валютаның бір эмитентке ғана тәуелділігі өзге мемлекеттер үшін қашаннан қатерлі. Бүгінде Латын Америкасы, араб әлемі өздерінің өңірлік валютасын енгізуге ұмтылуда. Мұны доллардың ықпалын азайтуға ұмтылыс деп түсінген жөн. Ал Астана экономикалық форумы әлемдік институттар мен халықаралық ұйымдардың қаржы мәселесіне қатысты ортақ тіл табу үшін жағдай жасап отыр және осы уақыттан таймайды.